Баршаңызға қайырлы күн, достар. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге осындай етсіз жеңіл тағам жасап көруге кеңес беремін. Тек қана картоп пен күріштен тұратын осындай жеңіл тағам өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Егер де сізге ұнап жатса, осы видеоны соңына дейін көріңіздер, және де астына комментарий, лайк басып, егер де каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Сіздерге әрдайым осындай жеңіл тағамдарды етсіз және етпен әртүрлі тағамдарды салып тұрамын. Соны көріп тамашалап отырыңыздар. Енді бізге бұл котлет жасау үшін ең бірінші осындай бір стақан күріш қажет болады. Осы күрішті жақсылап тұрып сумен жуып аламыз. Жуып болғаннан кейін 10-15 минутқа жылы суға салып қоямыз. Оған дейін осындай 3 картопты алып, тазалап, осылай 4 бөлікке бөліп, үстіне жылы су құйып, оны да отқа қойып пісіріп аламыз. Картопымызды отқа қойғаннан кейін біздің күрішіміз дайын болып қалды. Міне 15 минуттай тұрды. Осы күрішті де осындай ыдысымызға салып, үстіне кішкене батып тұратындай етіп су құямыз да 20 минутқа қайнатамыз. Тұзын барлығын котлетімізді істейтін кезде бірақ қоссаңыздар болады. Енді бізге бұлардың арасына қосу үшін пияз қажет болады. 2 осындай орташа көлемді пиязды алып, ұсақтап тураймыз. Турап болғаннан кейін қызып тұрған табамызға қуырамыз. Бұл біздің котлеттеріміз ортасына қосуға, оларға әдемі, ерекше дәм беруге осылай арасына пияз қосуға болады. Осындай табамызға пиязымызды қуырамыз. Аз ғана сұйық май қосыңыздар. Біз бұл пияздың үстіне тағы да қазір сәбіз қосатын боламыз. Орташа көлемді сәбіз тазалап жуып аламыз, оны ұсақтап үкіштен өткіземіз. Осындай көлем жеткілікті. Осыны үкіштен өткіземіз де, қуырылып жатқан пиязымыздың үстіне қосып, екеуін бірге қуыратын боламыз. Міне біздің пиязымыз қуырылып қалды. Үстіне сәбізді қосып, үстіне ұнаған дәмдеуіштеріңізді қоссаңыздар болады. Базилик, орегано деген біздің дәмдеуіштер бар, соларды қоссаңыздар болады. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша мен доз бен бұрышты және де өзімнің универсальный дәмдеуішім бардың, соны қостым үстіне. Енді осы пияз бен сәбізімізді 1 минуттай қуырамыз, сосын дайын болады. Достар, міне біздің күрішіміз бен картопымыз пісті екеуі де. Енді картопымызды үстіне тұзын қосып, жақсылап тұрып езіп, дайындап аламыз. Енді осындай ыдысымызды алып, үстіне барлығы піскен күрішіміз бен картопымызды қосамыз, бірге араластырып. Барлығын салып болғаннан кейін тұзын барлығын қосатын боламыз. Енді осы картоптың үстіне дайын болған пияз бен сәбізімізді қосу керек. Пияз бен сәбізді қосып болғаннан кейін үстіне 2 жұмыртқа қосамыз. Жұмыртқа біздің котлеттеріміз бірігіп тұру үшін қажет болады. Енді дәміне қарай тұзын, бұрышын және де ұнайтын дәмдеуіштеріңізді қоссаңыздар болады. Енді осының барлығын араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін котлеттерімізді қызып тұрған табамызға қуыра беруге болады. Мен табамды қыздырып қойдым. Енді үстіне сұйық май құямын, кішкене ғана. Содан кейін қолымды өйстіп майлап отырып, біз котлеттерімізді формасын келтіріп, табамызға кезек-кезек салып қуыратын боламыз. Қолдарыңызды майласаңыздар жабыспайды, сондықтан да майлаған дұрыс болады. Бұл енді ет жоқта дайындауға болатын тағам. Өте жеңіл, балаларыма да ұнады. Сізге де ұнайды деген ойдамын, жасап көруге кеңес беремін. Етсіз жеңіл тағамның бір түрі. Осылай екі жағын қызартып, барлығын қуырып аламыз. Ешқандай жабыспай, әдемі болып қуырылады осылай. Енді достар, осы котлетіміздің үстіне мен соус жасайтын боламын. Пиязбен сливочный соус деймін. Бірақ енді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша қандай соус болса да әртүрлі жасай беруге болады. Өздеріңізге ұнағандай етіп.
осылай кішкене сұйық май құйып үстіне пиязымды қуырамын. Пияз қуырылып қалған кезде үстіне кілегейді құятын боламын. Кілегей 100 граммдай, 100 мл жеткілікті болады. Сіздерге кілегеймен ұнамаса, жай ғана томатпен пиязды қуырсаңыздар болады. Осындай 33% кілегей үйде бар, соның 100 граммын қостым. Енді осы пиязымызға аз көк турап қосып, үстіне тағы да дәмдеуіштер қосуға болады. Тұзын, бұрышын барлығын қосып 5 минуттай пісіремін. 5 минуттай қайнағаннан кейін менің соусым дайын болады. Аз көктің жасыл пияз, петрушка қоссаңыздар да болады. Ешқандай да дәм өзгермейді қатты. Өздеріңізге ұнайтын барлығын қоса беріңіздер. Енді соусымды 1-2 минуттай араластырып пісіремін, сосын дайын болады. Достар, міне біздің тағамыз дайын болды. Бүгінгі етсіз арасында етсіз дайындап тұруға болады. Дәмі өте ерекше. Осылай соусымызды үстіне қойып, отбасыларыңызға берсеңіздер, өте дәмді болып шықты. Сіздерге ұнайды деген ойдамын, жасап көріңіздер. Ұнап жатса менің каналыма тіркеліп, және де осы видеоны достарыңызбен бөлісіп, менің каналымды қолдап жүруге ұмытпаңыздар. Ол мен үшін өте маңызды. Сіздерге қиын болмаса, мені қолдап қойыңыздар, достар. Сау болыңыздар.